Мәжіліс 2019-2021 жылдар аралығында ұлттық қордан бюджетке 250 миллиард теңге аудару туралы заңға өзгеріс енгізу бойынша жұмыс бастады. Қаражат Қазақстандағы көппалалы және тұрмыс төмен отбасылардың әлеуметтік жағдайына жұмсалады деп жоспарланған. Журналистер сұрағына жүре жауап берген ұлттық экономика министрі қаржының құнсыздануына жол берілмейді дейді. Инфляция көрсеткіші 4-6% дәлізде сақталады. Оның үшін белгілі шаралар біз қабылдаймыз. Жүйелік түрде қабылдаймыз, немесе басқа түрде қабылдаймыз. Бізде шаралар бар. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің дерегінше 1 сәуірден әлеуметтік көмек ретінде 832 мың адамға 94 миллиард теңге қарастырылған. Президент уәде еткен 21 мың теңге жәрдемақының кімге берілетінін арнайы ақпараттық жүйе анықтайды. Ал қорадағы мал санын отбасылық табысқа жатқызу жатқызбау жағын жергілікті билік шешеді. Заң шеңберінде өзі бір бабында жазылған жергілікті атқарушы органдар жаңағы жекешеленген шаруашылығының табысын санамайды деген. Сондықтан қазіргі уақытта әр атқарушы орган өздері қарастырылады. Санай ма, санамай ма? Мемлекет ұлттық қорды келешекте қажет болады деп құрған. Бұған дейін арнайылап сақтап келген ақша қазір жұмсалса, болашақта Қазақстанда қаржы тапшылығы болмай ма? Бұл сауалға депутаттар былай деп жауап берді. Келешекте осы азаматтарымыз жақсы білім алып, жақсы азамат болып өсіп, келешегімізді, мемлекетімізді болдыратын солар. Сондықтан осы қорды осындай жағдайда жұмсамағанда қайда жұмсаймыз оны? Ұлттық қор үнемі толықтырылып отырады. Сондықтан ондай қауіп жоқ деп ойлаймын. Міне бүгін бізге жұмысқа мәжіліске жаңағы бюджеттің анықтаулары келді. Сондықтан біз талқылаймыз, сұрақтар қойылады, жан жақты қаралады. 80-90 миллиардтың шамасында болуға тиіс, ал соның ішінен алынған 1 миллиард, мүмкін 1,5 миллиард көп болса, алынатын болса, ол ұлттық қорға әжептәуір нұқсан әкелмейді. 4 ақпанда Астанадағы уақытша баспанадан өрт шығып, бір отбасының 5 баласы қаза тапқан. Осыдан кейін бірқатар қалада аналар билікке әлеуметтік жағдайды реттеу туралы талап қойды. Ал 27 ақпанда өткен Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде Қазақстан президенті үкіметке халықтың ахуалын жақсарту туралы тапсырма берген. Өркен Жоймерген, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.